Армысыз құрметті көрмен, Қазспорт телеарнасында футбол трансляциялары әрі қарай жалғасады, және бұл жолы Шымкенттің Қажымұқан стадионы. Алаңда жергілікті ордабасы және Ақтөбе ежелгі бітіспес қарсыластар, турнир кестесіндегі көшбасшылар және биылғы чемпионаттың бас жүлдесінен басты үміткер командалар. Мына бір стандартсыз жағдай тамашалайық, одан кейін жалғастырамыз. Асхат Тақбергеннің басы бұрышта ма? Қорғаушының бірі өзіне қабылдап, құрамдағы жігіттердің біршамасы қысқаруы мүмкін, таңдаулар қана қалады. Бұрыштама өлете асырған пас, қақпаға соққы, Бихан Шайзада! Керемет сейф! Өте әдемі тартып алды Бихан Шайзада. Мынадай сейфтен кейін қалай бұл қақпашыны ұлттық құрамаға шақырмайсың, Станислав Саламович? Ой, ережесі бұзылды, сарғыласы көрсетіле ме? Ромеро Чалас болуы тиіс. Тақберген әуелете асырған пас. Бихан Шайзада ұлттық құраманың алдағы ойындарына шақырту алған жоқ деп айттық. Ақтөбенің жаңа шабуылы оң қапталар арқылы қақпаға соққы, есеп ашылды. Ақтөбе алға шықты. Өте тамаша ұйымдастырған комбинация, оң қапталдар асырған пас. Жалғыз өзі қалып қойды және оң аяқпен қақпаға допты түрте салды. Айып алаңына кірместен, допты тоқтатпастан шабуылды қайта жақсылап тұрып қарау керек. Бихан Шайзада допқа секірді, үлгермеді. Міне, бәрі де былай басталған. Фредди Гондола допты орта қарай шығарды. Мұнда құрметті көрермен Хосе Севальос, эквадорлық ойыншы, осы маусымдағы өзінің Премьер Лигадағы екінші голын соқты. Тағы бір жаңа шабуыл. Қақпашымен жеке дара шығуға мүмкіндік бар. Ой, керемет ұйымдастырған шабуыл. Бұл жерде соққыдан бір басты айта кеткен жөн шығар. Тағы да сол Хосе Севальос әдемі пас асырды алға. Но обратившись клуб, ох, какой момент. Игорь Шацкий вручает команду после удара в исполнение футболистам. Тирует оборону. Сегодня Барочек помочь команде не сможет, у него небольшое повреждение. А так вот, Дмитрий Парфенов пока продолжает возглавлять их футболистов. Шымкентская команда. Умаров скорость набирает. Умаров и столкнулся. Лежит на газоне. Узбекистанский полузащитник Исламхан. Передача делает Найбола Бекена. Свисток рефери молчит. Исламхан. И удар. Поворот. Жасурбек и Ахшибоев пытался пробить. Исламхан. Солгапталга. Айбола Бекен. Эдим соққа. Бірек Игорь Шацкий. Мондай соққылармен қорықталмайсын. Сабырға шақыруда командаласын ақтөбеліктер. Допта оң аяғыны әдемілеп қойып, қақпаға қақырата тепкен. Подают Севальос с правого края. Подача, и кто будет там пробивать? Ох, момент, и гол! Прозевала оборона. Рывок нападающего Ахтубе, и Дорни Ромеро с острого угла поразил ворота Бихана Шайзада. Мяч попал в штангу, залетел воротам. Ну, в общем-то, еще одно красивое взятие ворот. 2-0 в первом тайме. Согласитесь, это весомая заявка на победу. В целом, Мордобасы имел несколько шансов для того, чтобы отыграться, но не забиваешь ты, забивает тебе. И ощущение, будто уход тренерского штаба, конечно, серьезно и кардинальным образом повлиял на действия футболистов, на их настрой.
А актюбинцы наоборот приехали сюда за победой, потому что Парфенов получил последний шанс по сообщениям СМИ. И, конечно, этим шансом он попробует воспользоваться. Дорни Ромеро Чалес. Красно-белых. Абикен закидывает. Шокбоз Умаров, скидочка на своего товарища. Да, кстати, в центре обороны Ордабасы тоже есть потеря. Это Сергей Малый, который за полученные красные карточки в игре против своего бывшего клуба в Карагандье сегодняшний матч пропускает. О, Ахтубе, как я уже говорил. Ох, еще один удар. И снова он, Игорь Шацкий. Пойдут дальние удары. И Шакбой сегодня бил, и Жасур Экшубоев, и Султанбек Астана пробивал, и Асхат Тагаберген теперь бьет. Жесси Валиос, Ромеро или Гондола? Нет, это Гондола! И пытался в девяточку отправить мяч. Шайзада готов был к любому повороту событий, к любому сценарию. Парфенов там о чем-то говорит своим подопечным. Почти час уже отыграли обе команды. А здесь как дальше будут разворачиваться события? Мне кажется, что гол назревает. Только вот чьи ворота? Большой вопрос. Блин, матч там халай. Астанов. Улича Асырган пас. Мунда кем бар? Мунда Шацкий бар. Игорь Шацкий. Картай майтын Шацкий. Я худы бір күллі ғымурын Шахтерға арнаған секілді көрінеді бұл қақпашы. Бірақ Шахтердан бөлек. Шацкий тобылда доп кепті. Төменгі лигаларда тура соққы жасауға мүмкіндік бар. Тура соққа, бірақ тым қиыс, тым биік. Өте сәтті соққа. Сұлтанбек Астанов. Артқа пас. Мұнда Асхат бар. Асхаттың әуелші асырған добы. Садовскийдің тарапына. Шацкий, Шацкий. Ашпаледен қашпаледен допта. Шығара салды. Боржан Баторик, Ильича Зырғандобы, қақпаға соққы! Неткен ғажап гол! Шахбоз Умара! Әдемі гол! Әдемі пас! Асхат Тағберген, Ильича Зырған пасын! Шахбоз жерге түсірместен! Қақпаға қақтады депті! Таразы бастен есеп бірде-бір! Шацкий. Дөшіне назын айтуда. Шамасы бұған деген эпизодта Садовский мен қақтығыс құрған сәтін айтып арзан жатса керек. Дегенмен барығыда ойын шеңберінде болды деген ойдамыз. Шахбоз Умаров осынша осы маусымдағы Премьер Лигадағы өзінің екінші гол соқты. Өте маңызды гол. Қараңыздар, Бауыржан Исламхан, бұл жүрі пас берген, оған Асқат Тағберген бөліп берген. Жалпы Тағберген, Исламхан, Умаров үштігі жасады бұл голда. Дедеген әдемі пас, не деген ғажап гол. Мұндай голдарды біз құрметті көрмен күнде көрі бермейміз. Көз сүйсінеді. Алиас Зинедин Зидан мәнерінде. Ордабасы. Ну вот 1-0 было, и Умаров счет сравнял. Теперь уже красно-белый в атаке. Вот момент, и Арман Кенесов как-то чересчур сложно пытался пробить на технику. Өткізеді. Осынша бізде бүгін есе бірде-бір. Керемет ойын Бағдат Абдулаевтың да көңілке өте зор екені. Тамаша ойынды көрдік. Бізде, сізде, баршамызда. Сондықтан құрметті көрермен, біздің бүгінгі матч тең аяқталса да ләззатымыз зор. Есе бірде-бір. Керемет ойын. Алдағы уақытта екі команда дәл осында мәнердегі ойын көрсеттіген ойдамыз. Қазақстан футболы тек осында ойындар арқылы ғана дамиды. Ендеше бейбіт күндері жүздескенше сау саламатта болайық.